Иш орларында эшләүче эшмәкәрләрне контрольгә алырга кирәк. Әлеге тәкъдим Татарстан Республикасы Президенты каршындагы 8-нче эшмәкәрләр советы утырышында яңгырады. Фрилансерларны алда ни көтә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнсез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне ак нейтралитет билгесе. Хөрмәтле кунаклар, сөйләшүебезне башлаганча әйдәгез әле видеосына карабыз. Ханнар дәвам итербез. 2017 года я начала заниматься с этим псевдопредпринимательством, потому что на сегодняшний день все больше и больше набирает обороты продажа продукции собственного производства, которое несет за собой пищевую безопасность. В соцсетях они заполонили, потому что налоги на зарплату не надо платить, налоги в целом не надо платить, социальные фонды отчислять не надо. И для нас, для добросовестных производителей, которые платим во все фонды, во все эти налоги, этот бизнес нелегальный забирает у нас объемы. Это в принципе, вот, Рустам Нургалиевич, когда вы сказали, а кто же будет бюджет пополнять? Вот где через соцсети сейчас реализуется вся продукция, вот там есть резерв для пополнения бюджета. Вот здесь вот, мы нам, мен әйтердім, ең бірінші ширатта монополистларына тоқтатырға керек. Әм өз қолы білән ішетірген күшіге ердем керек. Оларға контроль төгіл. Мені бұларға контроль керек. Әгер оларға ұшамы екен, башқаларың іші конкуренция ясы екен, бәйесін түшір сифатын кеметмейші, шол елді әзілі. Әзірек байырсың, тен ағырақ болырсың. Ауыл хужалығында мына бик көп субсидиялар берілә ашламалар алуға, ана соң ауылы химикатлар алуға. Мына бу ақшалар менім ойлауымша кетсін иде көбірек кішкене генә предприятиелер алуға, һәм біздің мына үйде эшләүчеләр шушы кішкене предприятиелер булса, һәр ауылда алар жетіштірген продукцияларын шушында тапшырылар иде, экологически чистарақ продукция булыр иде. Мына бу направление дә біздің бик нык эшлисе бар. Аннан соң әйтәсем килә, менә Идел буенда урнашкан инде авыллар күбесе балык тоту белән шөгыльләнәләр. И балыкны Самарага җибәрәләр, тегендә монда әгәр дә һәр районда елга буйларында урнашкан балык эшкәртә торган предприятиеләр булса, бу инде менә теге самозанятый кешеләр, алар шушы балыкларын шушы заводларга тапшырырлар. Аннан соң җиләк-җимеш үсә. Ул жилек жемешіне шулай оқ, шушынды переработка болса, субсидиялар дәулет тарафынан болса, шулай оқ, біздің бұл кішілер тапшырылар еді оларды. Анықлық кіртегелі біз, мені сіз башта оқ, ішмекерлік бөлі шағылданушылар иде деген сөз айттегіз. Ішмекер башқа нәрсе. Бұлар өз қызметі білі күн көрушілер бұларға дейш. Фрилансерлар. Фрилансерлар ғызманда бәкі башқа күшімі, мүслиме ханым әйткенше, торт пирог пішіріп отырышымы, олар өз қызметі біле, самозанятые граждане, олар башқа кішінің қызметін қолдана алмайды. Біз оларды ішмекерлер деп айта алмаймыз, чөнки олар налог төлемеш, олай ма? Олар, жоқ, налог төлемеген үшін түгел, олар закон негізінде башқа кішіні ішке ала алмай, олар өзінің қолы біле тұтып ішлей, яллатып ішлей алмайлар. Істеп айтайын, олар ең мұқтаж кішілер, оларға көбірек ярдәм керек шыннан да. Аға, керісінші, алсын сенің қараш. Мені қолса, мені әнінде де болса проблемы бар екен, ең бірінші шаратта өзіңнен башларға керек, ең бірінші өзіңнен анализларға керек. Әгер де сенің клиентларың қоядыр кете екен, бұл шырақта олардың клиентлары білен, олардың бұл конкуренция білен күрешірге төгіл, клиентларыны кері өзіңе қойтару үшін ішлерге керек. Мұның үшін продукцияның сифатын арттыруға керек. Хәм әлбәттә мына сарафан радиосы аша, біз бит бұл әнилеріні интернетта тортлар, пироглар сатушы әнилерін ничек табабыз? Сарафан радиосы аша. Шулық сарафан радиосы аша, біз мына шушы ұлы кибетте сатылған продукцияға қарата ниндидер нашар шәріхлер де алабыз. Һәм біз енді әлбәттә бұл ұлы кішілер турында сөз бара бит, һәм бұл продукция турында, ризық турында сөз бара. Әлбәттә ризық ол тәмлі сыйфатлы болса ғана кіші ала. Һәм сенің продукцияңны алмай башлағаннар екен, мында енді шул проблема білән ішлерге керек. Бұл керісінше конкуренция сыйфатын арттыра бит енді, екі яққа да яқшы бұл бір яқтан қарағанда, шылай бит. Мында шулар білән енді административ босым рәуіш ярдәмінде күрешмекші болалар, бұл бүтіндей башқа сыймай.
Ана күрешу мәселесен бер мөслимә ханымына китереп чыгармады. Ул бераз ничектер инде кызып китеп, дол кулланып китеп башка ничек кирәк шундый ярак итеп әйттең ул аны. Аңа комаша үйтәләр дигән булып. Ул дәүләт күрәмдә чыгарылды. Без шук студиядә бу мәсьәләне. Без фрилансерлар буенча бер мәртәбә сөйләшкәндә шулай бит. Чөнки әлегә кадәр законда аныклык кертелмәгән алар. Аныклык кертелмәгән закон зарудыш кыяфәтендә кем әйтмешли? Без ул турыда сөйләшкән вакытта, әлбәттә, мин менә кеше буларак әйтер идем инде. Фәндәс әфәнде әйтте, нормаль җәмгыятьтә андый сораулар килеп тумый, шулай бит. Әгәр дә һәркемнең эшләгән эш урыны булса, ул хезмәт кодексында каралган рәвештә эшли алса, бу мәсьәлә килеп тумас иде. Җәмгыятьтә булган бер ниндидер икътисади тотрыксызлык китереп чыгара торган күренеш. Әгәр дә кешеләр чынлап та инде үзләренә ниндидер шөгыль табып, бу шөгыльдән аз гына күләмдә керем алалар икән, бу кешеләрне шул кадәр күтәреп, аларны административ, хәтта җинаять җаваплылыгына яки налог җаваплылыгына тарттыру кирәкле әйбер түгелдер. Бүгенге көндә законның таләпләре бар, чөнки гражданнар кодексына самозанятый гражданнар дигән сүзгә аңа ул терминга күрсәтелгән, анда аңа бирелгән билгеләмә һәм шулай ук тиешенчә булмаган бизнес белән шөгыльләнү дип әйтик, менә һөнәр белән шөгыльләнү кирәк булмаган товарлар, кирәк булмаган законда каралмаган продукцияларны таратучыларга карата җаваплылык бар, ләкин анда аның күләменнән тора. Менә хукукы ягын без әле әйләнеп кайтырбыз, Ефәнде сабый. Совет заманында хәтерлисездер, базар тирәсендә үз бакчасында үстергән үзен яшелчәсен сатып утыра торган әбиләрне рөхсәт итмичә куып таратып, китеп өлгермәннән тибеп тибеп аударалар иде аларга, шүлмәкләрен, савытларын тараталар. Хәзер шуңа кайтабызмыни? Әмма гумен бераз гына теге әдәплерәк формада тибеп аударып түгел алар әзерләгәнне. Ә контроль кертеп, налог кертеп, милиция куеп эшләренә. Шул бит бу, шуңа кайтабыз. Ну, алай дип әйтеп булмый әлбәттә. Юк, әйтеп була. Әйтеп була. Мин әйтер идем, ул бит менә без әйтәбез инде шундый термин бар, фрилансерлар. Статистика буенча мына инде интернет күрсәтмәләре буенча алар ил буенча кайбер мәгълүматлар буенча 10 миллион, кайбер мәгълүматлар вообще 20 миллион. Аннан да күбрәк фәнни бар. Әйдәгез әле сүзне үзләренә бирик. Менә Алсапа бүген бирде. Ул безнең профессиональ пешекче. Менә сез Алсапа ничек менә башлап җибәргән булдыгыз һәм сезнең турында каян беләләр кешеләр? Мин гомере буе 40 ел буена эшләдем кондитер булып. Хәзер менә мин пенсияда. Минем пенсиям 15 мең. Әйе. Менә бу битендә каян килеп чыга. Шул акча җитмәүлектән. Не. Мин пешерәм башта. Куябыз нәкъ шулай интернетка. Кемгә ошый заказать итәләр. Без с удовольствием от души ясыйбыз аны. Безнең тоже продукцияларыбыз без бит инде. Үзебез продукция ясамыйбыз. Без нәкъ шул ук бәхетледән сатып алабыз примерно. Майындыр, анда онындыр. Без ул качество продукции вызва бик не ответственно относиться итәбез. Потому что без бер тапкыр пешереп безнең әйберебезне алмасалар, аннан соң нәрсә буласың? Бер мәртәбә сыйфаты төшсе, монда үзеннән үзе китәчәк, шулай бит. Шуңа күрә без бик карап, бик ошатып, бик эстетик яклап та, бик матур иттереп ясарга тырышабыз. Алалар безнең продукцияны. Заказы итәләр, әйе, пельмендер, говяжий пельмен, куриный пельмени, тортлар, пироглар, печеньелар, кекслар, ну, бөтен нәрсәне дә ясыйлар. Менә үстәмә тәкъдимем бар. Менә безнең инде бит регионара берләшмә, ассоциация, без шулай ук менә ветерандарны берләштереп эшлибез. Миңа каршы шушындай безнең апайлар, алар үзләренең ассоциацияларын оештыруга тиешләр, үзләрен ничектер якларга тиешләр. Хукук яктан беренче очракта шулай оештыру өчен алар хукук яктан статус алырга тиешләр. Ә законда әлегә бу каралмаган. Каралмаган. Законда каралмаган. Алар патент алсалар да ярый. Алар клубларга алар берләшә алалар, уртаклаша алалар үзләренең тәҗрибәләрен, шулай итеп монда дәүләт таларга ярдәм итәргә тиеш. Әлбәттә, аларның ягында уйларга кирәк, шулай бит, әйе, фәлсәфә. Оешмалар оештыру, аларны теркәү, ул бюрократия кертеп батыру дигән сүз аларны. Кирәк түгел. Менә элекрәк заманга тагын кайтам. Базарда үзе җитештергән әйберне сатып утыру бик иркен иде. Ничек дип алалар, ордан түләтәләр орда анда утырган өчен. Збор дип әйтәләр. Збор, ие. Рэкет. Ие, әре, збор. Бик арзан иде. Хәзер бит үзең үстергән, үзең җитештергән әйберне син базарга кереп сата алмыйсың.
Яңғырасында отырасың, жәйгіні қарасында отырасың. Интернет заманасы, ғаз заманасы тау өзгере бетмен шабай. Неге шолай болды? Міне, халық өзі жетіштіргені, өзі арзаңына бір кәмге төлемеші, збор төлемеші ғына сатып отырға мүмкіншілігі бар еді. Қазір мүмкіншілік жоқ. Қыш күні көрен бір мисал. Таныш бір бәрәңгі сатушы ауылдан, шеледен келген. Екі шелек бәрәңгі алып келген. Орынны алған базарға кіре тұрған ішік янында, қышқы суықта. Мен айтам, көп ме төлейсің аренда? 200 сом дей. Шелегінен 200 сом аренда төлеген шол, бізге көп ме білен сатарға тиіш. Шының үшін базарларыны халыққа қайтарға керек. Муниципалитет қарамағына қалға қайтарға. Мақсы енді ойрым тема, қанда сапышы кеткен дүния көлемінде интернет ашық кішілер әлі қойшығы системасы бар. Олар жерға тиіш ол продукцияларын, значит, не обязательно базарға шығып сату. Біз хоман ортқа торту түгілмісің? Ортқа торту түгіл, ол хар уақыт болған, ол болашақ, оларның ішілерін біз активлаштырға тиіш біз. Мен шулай өлейм. Әмі бұл, мұна шушы фрилансерларға керек мұсы мұна бұл қағаз бұт қосына бату. Онлар сіз құқықы еқтан еқламмаған дейсіз. Бүгінгі күнде тілесекім, оша ола шәқси ішмәкерлік, Түркия ола, хәм шуның бойынша үшілі ола. Мен өзім шеттен тұрып, 8 ел үшіліген кіші. Біраз ғына үшілігім Түркия әлмейші, бір ерті ел. Онлар енді өзгейет шулай болды, мені Түркиялерге тұры келді. Шынки мені олға таба өсер үшін, көмелешу үшін, ұлырақ партнерлар керек болды. Ұлырақ партнерлар енді олар рәсімей қызметтәштік білен үшілер. Хәм мен шулай бір кішілік шеркет ойштым. Ол шеркетті мен бір өзім директор едім. Хәм менім шулайық келішу бойынша еліңған қызметкерлерім бар еді. Олар өздері өк шулайық шақси шымекерлер еді, яйесі ООО директорлары еді. Фрилансерлар зоманы қазір бік фрилансерлар дүниесі бік олға кетті дияр едім. Онда тіркелмеші үшілеушілер әз. Міне бүгінгі күнде тіркелмеші үшілеушілер. Міне бүгінгі күнде нешін тіркелмейлесі, мұна дәнгер нешін тіркелмей. Татарстан яңғасыр каналында тойаны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан алсу бізге бік тәфсіліп сүледі. Нешін ол кірген, нешін тіркелген? Данияр, мұнды ойлар келмеді мұсын мұна сен ада тіркелерге? Данияр, нешін тіркелмей. Нешін тіркелмей? Данияра қайысығын керек бұла тіркелерге. Нешін үшін ке бірер зорлан заказ болса? Біріншіден нәрсе біле шығырленесің, олатып кетсеңі де біздің Қазан электрошілтәрінде шиф, қа мен тігім. Лекен қанун нәрсе дей, мен нендер оқша түлерге тиеш, қамыл оқшаның нендері ярысы пенсионный фондға кетірге тиеш. Лекен мен пенсионный фондға оқша барайынды, бұлайда. Бұл сен үстеме? Үстеме, үстеме. Лекен үстеме ғына түгіл, ол білес ме? Мен тігім қойшағын түнлі. Яғни, бір кішіде менім үшін әзірлеп қоймаған Милетка кубрак ярдам етен де өлім, милет мен ярдам еткенге қарағанда. Не үшін? Шынки мине сатында өлім, милет үстіру хақында. Хәм интернет. Әгер дол роликтің толысынша қарасағыз, Мүсіме ханым нәрседей, сифат дей. Сифатларын ошарды. Лекен интернеттам алай келіп шықмай. Не үшін? Шынки интернетта қойтауаз бар. Тиз арада бұл. Тиз арада қойтауаз. Нашар екен башқа кіші алмыша. Ризыққа келгенде, мәселен, Кімнендер нәрсет алғанда мен аңлай. Мен ағылан алам. Мен нашар бол ала. Хәм мен нәрсет шығанын мен аңлай. Мен өз үшін жауап тұтам. Мені ағылан алсағыз, сізіне бүгінгі күнде болған жинеет законы білінде жауапқа тартырған мүмкіндер. Ешкінші мәнде бар ол тұрда бүгінгі күнде де. Кімде болса ағыланса сіздің продукция білінде. Ол тұрда анатмасқа кетіп. Ұқытушы үшілей, олар консультация береді, олар барсы да пенсионерлар, олар мұңар шейінде мұна шулай үшіліген болсалар, бүгінгі сүкінде қырықлап ұқытушы, менде ұқыта, значит, оларының опыты бар, олар интернеттан да бізнің специалистар ердемінде консультация береді, шулай тіп қызметіні бір үшілерге, ғам, значит, үшілеушілерге біз ердем көрсетеміз, үшілеушілерге біз, значит, мұны бұшылай көрсетсек, қызмет берушілерге біз аны түләулі. Нәтиже білен ұздырабыз, соның
хисабына бездә эшлиләр, алар налогларны да түлиләр хәтта, значит, договор подряд нигезендә без эшлибез. Аларга ни файда, әфәнделәр, бу сезгә тирә? Алар беренчедән, значит, хезмәтне бирүчегә барып җиттәләр, җиңел генә безнең аша безнең интернет эшлибегә әйбәт. Бездә, значит, укулар булгач туры шулай алар шушы хезмәтне бирүчеләргә барып җиттәләр, үзләренең хезмәтләрен тәкъдим итәләр, шуның нигезендә 40 лап кеше менә миндә пенсионер эшли. Пенсионерлар монда оңлашылды инде бер яктан караганда. Без катып бутыйбыз. Әмма монда бит монда бит без бутыйбыз. Монда оңлашылды инде. Хукук яктан. Без бутыйбыз хәзер. Сез әйтәсез, безгә киләләр укытучылар, эшләсеннәр укытучылар. Укытучылар репетитор. Консультациялар бирү. Репетитор. Шушында юк. Консультация бирү. Сез килмәсә дә, алар патент алып эшләяләр шулай бит бүгенге көндә. Сез килсәләр әйбәтрәк була, сез аларның хукукларын яклыйсыз. Шулай бит. Хукукларын яклыйбыз гына түгел, без аларга, значит, заказлар табабыз. Сез аларга хәтта заказлар табасыз. Ну, бик әйбәт күрүш. Бу турда аларга уйларга кирәктер, әлбәттә. Ләкин менә Даниэл үзенең турында әйтте, үзенең хезмәте шөгыле турында. Менә самозанятый гражданин буларак, дип әйтим инде, аның эшләгән урыны булса да, ул дөп дөрес әйтә, менә бу чиқылдаған, кем әйтмешле, безнең татар телендә әйтсәк, менә бүгенге темадагы бер вәкиле, бүгенге теманың безнең сөйләшүенә шулай бит. Сезнең әйтәсез, сез минем түлисем килмей дип. Түлисем килмей, мин түлисем килә. Ләкин канунны эшләп бетерергә кирәк. Менә. Ә ничек мин түлим? Әгәр дә минем бик дөрес сүз әйтәсез. Сез юридик яктан башыгыз шул турыда фикер итеп әйтәсез сез. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә. Һәм бик күп яшьләр шулай уйлый. Әле күпме кешеләр бит декретта утыручы, мәсәлән, бик күп хатын-кызлар үзләренә шул рәвешле эш табалар һәм аларда нәкъ шулай уйлый. Менә монда тортлар, пироглар беләбез бу мәсьәләне бик нык кыска гына, бик кыса бетерлек без моны тортлар. Тортлар, пироглар бүгенге көндә сөйләшерлек сүз түгел. Ул мискеннәр, алар аны пешереп көн күрүчеләр дип әйтәм мин, нәрсә дип әйтәм мин аларны мискен дип тиге кимсетеп әйтергә теләмим. Алар эшләсеннәр. Алар эшләсеннәр, алардан күпсенерә кирәкми. Аннан соң 1 миллионга хәтле уланнан табыш алачагы да юк, шулай бит. Тортлар белән генә бетми, бу бит масштабный вопрос. Түләнәчәк налоглары белән без теге дефицитны ябачакбыз. Ябмыйчак сион дефицитны беренче. Әйе, ябылып булмаячак. Аннан соң сыйфат мәсьәләсенә килгән вакытта. Сифатны әйтәсез интернеттан фәлән интернеттан карап безнең сифат яхшырак дип. Мин аны белә килешәм, мин интернетны яратмыйм мин, ләкин интернет шулай да уңай фикерен бирә. Монда бер икенче мәсьәлә бар. Монда без универсамнарга кереп, әнә шул зур сәүдә үзәкләренә күреп сифатлы әйбер ала алабызмы? Һәм тикшерүчеләр, тикшерүче оешмалар, надзор оешмалар дип әйтик, анда йөриләрме? Алар ничегрәк итеп тикшерәләр? Бүгенге көндә алар бик түбән дәрәҗәдә, аларда тикшерү астында, зур тикшерү астында түгел. Аларны тикшереп бетерә алмаганны, меңләгән эшләүчеләрне миллионлаган крем белән эшләүче товарлар белән эшләүчеләрне тикшереп бетерә алмаганны, ваклап төрле җиргә җәелгән самозанятый гражданнарны, аларны тикшереп бетерергә мөмкин түгел. Аның өчен аларны табып та бетерергә мөмкин түгел. Шуңа күрә аз күләмдәгеләр турында сүз йөртү бүгенге көндә бәлки урынсыздыр. Урынсыздыр. Ә инде законда менә бу патент системасын карау. Аның законын таләбе бар, әле башка таләбе дә бар. Анда законда, Россия законнарында каралмаган шөгыльләр белән самозанятый гражданнарга шөгыльләнергә дә ярамый. Алар бүген әйтеп узды, Фәнгә әфәнде, ул бүгенге көндә әле күп түгел, аны киңәйтү өстендә эшлиләр. Ләкин ни өчендер бар да 18-нче елда дип сөйләделәр, 18-нче елда да ачыклык юк, 19-нче елларга калып бара. Гафу итегез. Әгәр без законнарга шумсак, аларның кирәклеген аклый башласак, шуны аңлап тора, шуны искә төшерергә кирәк. Соңгы елларда Россия бер вакытта әле бер законны да кешеләр файдасына кабул итми. Сак булырга кирәк законнар кабул итүдән. Законсыз рөхсәт бирергә үз хезмәте белән генә үзе көнен күрә, кешене ялламый, бер кемне эксплуатировать итми, үзенең хәлен яхшырта, аларга рәхмәт әйтеп, аларны контрольсез калдырырга кирәк. Безнең хакимият, безнең дәүләт кеше өчен законнар кабул итә башламыйча, халыкны яклый торган, киресенчә аны талыдырган түгел. Шуның өчен кагылмый торырга кирәк буларга. Чөнки булар күтәргәч, моның кирәклеген аңлыйлар. Өстәп әйтәсем килә, шартлар тудырырга кирәк. Татарча бик матур сүз бар. Аннан соң менә без тек әйттек, мин әйтмим, ул ассоциациялар алай түгел. Менә мин даже Францияның опытын өйрәнгәнем бар, ими? Аларда бар даже менә бу алкогольне зависимый кешеләрнең ассоциациясе. Ул ассоциацияларны зур оешмалар поддерживает итәләр. Мәсәлән, ул Франциядә Франция почтасы.
А бұларға енді шушынды крупный предприятелер, ярдам итерге тиеш. Хатта шушы мүслима апаларына нешіктір бірләштіра ала. Өзлеріне кадрлар пөтбер айта ала. А ол шула деп айтай да, ол бізге келіп ішілесе, мен аңа төлем деп айтай біт олай. Ол кішілерінің ішілесі келемі сонда. Кіші не үшін фрилансерлыққа барам, не үшін барам, мен ішілеген үлкеде. Хәм не үшін шулай көп алам? Шынки онда иркін, хәм дүрісіне айтыға керек, онда оқшасы көбірек, сенің қойдадыр қызмет хақы төлегенге қорағанда. Юқ, мында... Мына қарайла, екінші яғы бар. Өз қолында. Әй, мына шуна айтыр. Ну, мында әлігі де баяғы солымнарға да қойтып қолаймы? Бір яқтан қорағанда кімдір ойларға мүмкін? Неші мен солым түліп, әлар түлеме деп ойларға мүмкін? Мына 2016 елінің 30 ноябрінде солым кодексіне өзгерісілер кіртілген. Біз мұның тұрында енді сөйлескен едік, Зібеда апа. Оның бойынша 2019 елға қадар фрилансерлер солым төлемеске тиіш еді. 19 елға қадар өзіміз көріп тұрамыз, уақыт бек аз қалып бара етік. Шушы законы қабыл етселер. Неше өзгерген мүмкін осы сенің фикіріңше мына? Налог төлеу, налог үстелу, мәселен, продукция бәйесіне. Бұл хәл етмейшек конкуренция проблемасын. Бәхетлінің конкуренция проблемасын башқа нәрсе харетті. Мен аны башта еттім. Сыйфат үстінде ішлерге керек. Мендер налог оқшасы үстелі 100-200 сын, мәселен, тортқа. Ол бір, әлбәтті, ризық тұрында сөз бар әбет. 100-200 сын сыйфатлы ризыққа бір төлеп алған кіші олайын дуланы. Ол бәйе ортса да олайын дуланы. Тағын бір нәрсені бұтамай ғалі. 3% тағдым етілі. Тағдым етілі бұл тілі. Тағын бір нәрсені бұтамай ғалі. Әгер бизнесмен елға 100 миллион сом, я миллиард сом доход алып, оңа налог төлеу бір нәрсе, әтігі ұлы пенсионер өзен біраз тойындыру үшін, пенсиясына үстеу үшін, ойына 15 мәңгіне үйіштірген, оның төлеу налог екінші мәселі. Оларыны бір кегіз қойырға керек төгіл. Сізді маған неше қорысыз? Өзіңіздерді сұрауыны берігелі. 1% керек төгіл, оларын бір күрә башылысан башылын т Дақыт, мені нешік деп айтым, мені құшқы не дәбет енді квартплаттылар көп әйге. Көпшілік мен енді тұрышам құшқы сезонда ішілерге. Квартплатты түлер үшін. Шылай. Миллион тұрында вапше сөз еғанда. Онда миллион. Онда миллион тұрында да еғанда. Әйге, енді күл болса, мен шындырысын әйтем, 6-7 мін ойына мені кірген мұжыт. Шлим, әні шләп шләмәске, мені мәні кішім бар. Олар мұқташ кішілер. Мені интернеттен мені мен үйрендім, қарадым, емі 10 миллион кішінің 1 мүгіне Россия бойынша патент алған 2 ел ішінде. Шуңа көрі ол налогларға бір кімді бармай ешақ. Сіз нені проблемын шешу юлларын көресіз, Мен айтасым келәбейді. Мен башта сөйлей башладым, біз оларға ярдам етерге тиешіміз. Дәулет көлемінде. Менің мені ең қадірлісі біздің бетінде халқымыз ауылларда яшай, бігірәдігі татар халқы шында яшай. Нешіліп мінанда антагонизм, не білән, шушы ауыл кішісі білән, значит, крупный зор холдинглар арасында. Олар көп етіп жетіштірәлер, ашлама кіртілер, ағулар кіртілер, значит, халық өзінікін қоя-қоярға білмей, холдингларда қоя-қоярға білмей. Переработкалар керек. Хәр ауылда перерабатывайшы ешмалар болса, предприятелер болса, шында халық өзінікін тапшырыры, базарға да барып ермәсейді. Анан соң айтасы келе, ол нендезір холдинглар арасында, предприятелер арасында симбиоз ұйыштырыр еді. Үш орынлары барлыққа келер еді. Мені шул дәрежеде ішілеу үшін олар өзлері рәсімілешілерге тиеш. Мен айтасым келеніше. Мені кеткен субсидиялар, емі? Олар кетірге тиешілер үш орынлары сандау айтты үшін. Риза, фәне әфенде, риза. Мені сіз әйткен әйбірлер, ол ердемні, ол дәулет тарафынан да, ассоциациялар тарафынан, зор жетіштілер тарафынан да болашақ ердем, ол тегілер біздің, кім тұрында бүгін сөйлесеміз, оларының статусы рәсмилешкеннен соңына мүмкін. Аңлайсыз мысыз? Мен өлім не обязательно апеля тапшырам базарда шықтені. Мұна үйде әшіліш фрилансерлардың үші статусларына, үшілерін легалләштіруде нәрсі тойын ұлттасы бұларға тиеш сіздің фикіргеше? Менім ұйлауым, шәқсән ұйлауым, әм юрис боларақта мен өлім 1 миллионға қадар дақот үшілей алмаған кішілерінің янына да бармасқа керек. Яңына да бармасқа керек, үшілеушілерінің ұс қызметі білі, ұс қолы білі үшілеушілерінің қолғанларына, әне патент системасын тәқдім етер әкерек, яке әне бік азғына көлемді налу. Мені алар шында рәсімелешілер азғына көлемді. 13% төгіл, тегі зор жетіштірушілер көлемінді де төлерге тиешті өлі алар, азғына көлемді. Неші мен шылай деп әйтем,
Чинки милюзинде шулай иинде шагыллянуч адвокат. Аңлагыз. Мене иң биринчи кызлар адвокатлар нотариусларанда. Мене шулай. Мин тыныш йоклау үчүн мин түлим. Ага. Мин эшлөө үчүн түлим ана. Биздин темага кагылган кишилерге өзүн-өзү өз кызматы менен пенсиясын эсеп, ойлосун туюндурушларга эки түрлүгүнө жардам керек дөвлөт тарапынан. Бирси кумашоломаскаларга, экинчиден мына буларны туярга. Мына бу олигархларны, миллионерларны и ничтик айтайын, монополистларны. Оларны туярга. Оларны овозлап турсаң, оларны тийип турсаң, буларга кумашоломасаң, илүү сейшак тегиз болуп. Ничек кенә булмасын, әлеге проблема уңай хәл ителер дигән шушындай ноктада саубуллашабыз. Исәнемен булыгыз.